Грузияда өткен сайлаудың алдын ала қорытындысы бойынша ел парламентіне тек екі партияның депутаттары ғана ене алады. Олар Грузия арманы және бірыңғай ұлттық қозғалыс партиясы. Ал қалған саяси ұйымдар межелі 5% дауысты жинай алмаған. Грузия орталық сайлау комиссиясының хабарлауынша саяси шараға қатысқандардың 53,5% грузин арманын қолдап дауыс берсе, 25%-дан астамы бұрынғы президент Михаил Саакашвилидің одағын қолдаған. Толығырақ алдағы материалда. Жергілікті уақытпен 20:00 Грузия аумағындағы сайлау бөлімшелерінің барлығында дауыс беру тоқтатылды. Іле-шала байқаушылар мен сайлау комиссиясының өкілдері бөлектен санауға кірісті. Орталық сайлау комиссиясының ресми мәліметіне сүйенсек, науқанға дауыс беруге құқығы бар ел азаматтарының 52% қатысқан. Ал оның барысын 1000-ға жуық байқаушы бақылаған. Ел астанасында саяси науқан ешқандай келеңсіз оқиғасыз тыныш өткен. Дегенмен тәртіпсіздіктер Марнеул аудандағы сайлау үйінде тіркелді. Мұнда бірыңғай ұлттық қозғалыс партиясының жақтастары қолдарына тас пен таяқ ұстап сайлау үйіне басып кірген. Сөйтіп дауыс беру жәшігін алып кетпекші болған. Олармен қақтығыс кезінде бір полицей жарақат алды. Оқиға орнына арнайы жасақ шақырылды. Экзит пол қорытындысы бойынша парламенттегі басымдыққа грузин арманы партиясы ие болған. Олар өз жеңісін партияның бас ғимаратының алдында тойлады. Дәл осы жерге премьер-министр Георги Квиракашвили де келіп, қолдау көрсеткен халыққа алғыс айтты. Барлықтарыңызды бүгінгі жеңіспен құттықтағым келеді. Бұл жетістікте әрқайсымыздың үлесіміз бар. Сондықтан қолдау білдіргендеріңізге алғыс айтамын. Бүгін Грузия өте маңызды сұраққа лайықты жауап берді. Біз үшін ең бастысы адам құндылықтары екенін тағы да дәлелдеді. Экзит пол жариялаған хабар сайлауға қатысып парламенттегі орнынан үмітті болған біраз партияның көңілін көншітпеді. Олар биліктегі партияны азаматтарға қысым көрсетті деп айыптауда. Халыққа қысым көрсетілгені айдан анық байқалып тұрды. Сондықтан сайлаушылардың 33% қай саяси партияның өкілі екенін жария етуден бас тартқан. Сол сайлаушылардың көбі біздің партияны қолдап дауыс берді деп айтуға толық негіз бар. Орталық сайлау комиссиясының айтуынша саяси додада грузин арманы партиясының аты оза шапқан. Олар өзінің басты қарсыласы бірыңғай ұлттық қозғалыс партиясынан 30% дауысты артық жинады. Алайда бұрынғы президент Михаил Саакашвили жақтастары мұнымен тоқтап қалмай, алдағы сайысқа сақадай сайланып келуге уәде берді. Талғатбек Әбдіқожаев, Әсем Хасенқызы, Анна Анастасиади, хабар 24, Грузия, Тбилисиден.